Ассаламу алейкум, құрметті студенттер. Менің атым Құралбай, фамилиям Тұрдыбай. Бердағатында Қарақалпақ мемлекеттік университеті, экология һәм топырақтану кафедрасы оқытушысымын. Бүгін сіздерменен экология фәнінің өтетұғын темамыз табиғи ресурстар, олардан ақылана пайдалану һәм атмосфераны қорғау темасында өтеміз. Бүгінгі теманың режесі табиғи ресурстар классификациясы һәм олардан ақылана пайдалану, атмосфераның табиаттағы ахмиеті, құрамы, қатламлары һәм тірі организмдерге тәсірі, атмосфераның патасалануынан келіп шығатын машықалылар, экологиялық машықалылар һәм қорғау үләжілері режелері бойынша сөз етеміз. Кейінгі уақытлары табиатты қорғау, ямасы қоршаған орталықты қорғау мәселесі ең тикарғы мәселелерінің бірі болып есапланады. Бұның қазіргі күнде ілмі тикарлары ислеп шығылмақта, һәм әмелге асырылмақта. Ең дәстлеп бұл табиатты қорғау бойынша, қоршаған орталықты қорғау бойынша алып барылған жұмыстар. Ең дәстлеп жоғалып баратырған, немесе жоғалу алдында тұрған түрлерді сақлау бойынша әмелге асырылмақта. Ұлыма адамлардың қожалық іскерлігінің нәтижесінде күнделікті талаптарының жоғарылауы нәтижесінде табиғи ресурстарға болған талапты артып бармақта, һәм өз кезегінде табиғи ресурсларды қорғау бойынша бірқатар машықаларды келтіріп шығармақта. Енді ресурс деген, табиғи ресурстар дегеніміз не? Табиғи ресурстар дегеніміз, бұл ілімпаздар бұл табиғи ресурстарға әр түрлі анықлама береді. Енді академик Герамисовтан профессор Арман Тарифлердің берген анықламасы бойынша бұл адамлардың жасау үшін керекті болған жасау құралдары болған құралдары деп бұл ресурстарға анықлама береді. Енді ресурс сөзі француз тілінен алынған болып, жасау дерегі деген мәністі аңлатады. Енді ресурстың сондай қасиеті бар, ресурс адамларға тікелей, емесе тұрдан тұры тәсір етпейді ресурс. Бұл ресурс адамларға олардың қожалық іскерлігі һәм істеп шығару тараулары, күнделікті талаплар нәтижесінде организмдерге тәсір етіп отырады. Ресурсларды қорғау һәм олардан үнемді пайдалану үшін бұл біз әлбетте табиғи ресурсларды классификациялауымыз керек. Табиғи ресурсларды классификациялауда бұны пайдалануына қарап табиғи ресурсларды классификациялауға болады. Табиғи ресурстар классификациясы. Табиғи ресурстар өз кезегінде үлкен екі топарға бөлінеді. Бірінші топары таусылатұғын табиғи ресурстар, һәм екінші топары таусылмайтұғын табиғи ресурстар. Енді таусылатұғын табиғи ресурстарда өз кезегінде екі топарға бөлінеді. Яғни бұнда бірінші топары қайта тіленетұғын табиғи ресурстар, һәм біріншісі қайта тіленбейтұғын табиғи ресурстар, һәм екіншісі қайта тіленетұғын табиғи ресурстар. Қайта тіленбейтұғын табиғи ресурстарға нелер кіреді дегенде, қайта тіленбейтұғын табиғи ресурстарға жер асты байлықлары кіреді. Яғни бұл тас, көмір, нефт, газ өнімдері, жер асты байлықлары бұл қайта тікленбейтұғын табиғи ресурстарға кіреді. Бұлардың қайта тікленуі үшін һәм теориялық жақтан алып қарағанда бірқанша уақытлар, дәуірлер керек болады, һәм бұл өз-өзінен қайта тікленбейтұғын табиғи ресурстарға кіреді. Енді қайта тікленетұғын табиғи ресурстарға не кіреді дегенде, қайта тікленетұғын табиғи ресурстарға топырақ, су, хайуанат һәм өсімдік дүниесі бұл қайта тікленетұғын түрлер есепланады. Енді бұлардың да қайта тікленуі үшін белгілі бір уақыт керек болады. Мысалы үшін қайта тіклену үшін белгілі бір уақыт һәм қолайлы шарайат керек болады. Бұнда бірінші топырақтың, егер де топырақтың пайда болуын алып қарайтын болсақ, топырақтың 1 сантиметр өнімдарлық қатламы пайда болуы үшін ең кемінде 300-600 жыл аралық керек болады. Бұл ұзақ уақыт есепланады, һәм соның үшін де бұларды қорғау тикарғы мақсатқа айлануы керек. Хайуанаттардың ауланатұғын түрлерінің қайта тіклену үшін бірнеше ондаған жыл керек болатын болса, шауып алынған тоғайлардың қайта тіклену үшін кемінде 60 жыл уақыт кетеді. Бұл қайта тікленетін ресурс болғанымен, бұған қолайлы шарайат һәм белгілі бір уақыт жаратуы керек. Хайуандардың қайта тіклену үшін олардың әлбетте популяциясы сақланып қалған халда ғана бұлар қайта тіклену құқығына ие болады. Енді таусылмайтұғын ресурстар дегеніміз, бұл таусылмайтұғын ресурстар космостық ресурстар, климат ресурстар һәм дүние океан ресурстарына бөлінеді. Енді космостық ресурстарға не кіреді дегенде, космостық ресурстарға қояш радиациясы, планеталар нұры бұл космостық ресурстарға кіреді. Ал климат ресурстары бұл
атмосфера хауасы, хам самал энергиясы, бұл үшінші топарымыз, океан сулар, бұл таусылмайтығын ресурстар келеді. Бірақ космостық ресурстарда, қазіргі уақытта санат тарауларының рауажылануы менен, космостық ресурстардың өзгеруіне алып келмекте. Яғни атмосферада сол шығынды газдердің топлануы нәтижесінде Құяштың нұрларының жетіп келуі белгілі бір дәрежеде өзгермекте. Антропоген тасыр нәтижесінде бұл космостық ресурстардың да өзгеруіне алып келмекте. Бұдан кейінгі режиміз атмосфераның табиатта ахметі, құрамы, қатламлары һәм тірі организмдер үшін ахметі қандай. Бұл атмосфера, бұл жердің газ қатламы. Атмосфера терминін ең бірінші мәрте Ломоносов тарапынан ілімге кіртілген. Атмосфера грекше сөз болып, атмос газ, сфера шар, яғни биосфераның газ қатламы деген мәністі аңлатады. Бұл атмосфера жер бетінде һәм организмдердің тіршілігінде үлкен әхметке ие. Егер де биосферада атмосфера қатламы болмағанда, жер бетінде күндізгі уақытлары 100 градус ыссы болатын болса, ал түнде -100 градус атрапында суық болуына алып келетін еді. Соныменен бірге организмдер сусыз, азық, ауқатсыз белгілі бір мүддетке жасауы мүмкін, бір суткаға шекем жасауы мүмкін, ал бірақ хауасыз бір күн, яғни 5 минутта жасай алмайды бұл. Соның үшінде тірі организмдердің тіршілігінде үлкен әхметке ие. Атмосфераның химиялық газ құрамы бойынша атмосфера 100% деп алатын болсақ, 78% азоттан, 21% кислородтан, 1% аргоннан, 0,3% карбонат ангидриннен ибарат есепланады. Бұл атмосфераның химиялық құрамы. Енді атмосфераның қатламлары қандай? Атмосфераның қатламлары ең бірінші төменгі жер бетіне жақын қатламы, бұл тропосфера қатламы есепланады. Тропосфера қатламы жер бетінен 10 километр биіктіктен 10 километр биіктікке шекемгі аралық, бұл тропосфера қатламына кіреді. Бұдан кейінгі қатламы стратосфера қатламы. Бұл стратосфера қатламы 10 километрден кейінгі 50 километрге шекемгі аралық, бұл стратосфера қатламы есепланады. Ал осы екі қатламның арасында организмдердің тіршілігі үшін зәрур болған озон қатламы жайласқан. Бұл озон қатламы жер бетіндегі тіршіліктің тәмилленуінде үлкен әхметке ие. Бұдан кейінгі қатлам мезосфера қатламы. Бұл мезосфера қатламы 50 километрден 70 километрге шеген барақ өз үшін алады. Одан кейінгі қатлам термосфера қатламы. Бұл 200 километрге шеген болған аралық. Бұдан кейінгісі ионосфера, һәм ең кейінгі қатламы экзосфера қатламы есепланады. Бұл һәр жоғарыға көтерілген сайын атмосферадағы температура 0,6 градусқа төмендеп барады, һәм жоғарыға жеткенде атмосфера мүсілі көрілмеген дәрежеде, ең жоғары қатлам экзосфераға барғанда бұл температура -1000 градусқа шекем салқылдап кетеді. Ең жоғарыға барған сайын бұл температураның төмендеуіне алып келеді. Енді атмосфераның потасталануы тикарынан екі түрлі болады. Бірінші потасталануы табиғи жолмен потасталануы атмосфераның, ал екіншісі жасалма потасталануы. Табиғи потасталану дегеніміз не? Бұл табиғи потасталану дегеніміз ешқандай инсанның тәсірісіз табиғи халда потасталануы, бұл табиғи потасталану. Табиғи потасталануды нелер кіреді дегенде, табиғи потасталануға шаң тозаллардың көтерілуі арқылы потасталану, вулкандардың атылуы нәтижесінде атмосфераға ажыралып шыққан затлар нәтижесінде потасталануы, тоғайлардың табиғи жануы нәтижесінде потасталануы, һәм тірі организмдердің қалдықлары арқылы потасталануы, бұл табиғи потасталануға мысал болады. Енді жасалма потасталану дегенімізде, жасалма потасталану бұл тікелей инсанның тәсірі нәтижесінде потасталануы, жасалма потасталануы есепланады. Жасалма потасталану төмендегіше болады. Жасалма потасталанудың ұлыма процентілік көрсеткішін алатын болсақ, ең тикарғы орында бұл автотранспорт, бұл ең тикарғы көрсеткіші есепланады. Бұл автотранспорттың үлесі көрімізге болады, 40%-ке шекем болады атмосфераның потасталауы. Екінші, энергетика тарауының потасталануы. Бұл энергетика атмосферадан, автотранспорттан кейінгі екінші орында тұрады. Бұл потасталау бойынша көрсеткіші 20% атрапында. Бұдан кейін санат, сілеп шығаруы атмосфераның потасталануында,
белгілі бір орынды еледі, бұл орташа есап процент көрсеткішінде бұл 14%-ті алып қарайды, ал бұндан кейінгі потаслану бұл ауыл қожалығы іскерлігі, һәм қожалық іскерлігі нәтижесінде потаслануы, бұл атмосфераның жасалма потаслануына мысал болады. Өзбекстан Республикасында атмосфераның ең тиқарғы потаслаушылары ретінде автомобиль транспорты, бұның үлесі 60%, оннан кейінгі ауыл қожалығы транспорты, бұл ауыл қожалығына істеу беретін техникалар жәрдемінде потаслануы 19%, оннан кейінгі авиация транспорт нәтижесінде потаслануы 8%, теміржол транспорт нәтижесінде 7%, һәм басқа да әрекеттегі деректер нәтижесінде потаслануы бұл орташа 6% көрсеткішінде бақаланады. Бұл Өзбекстан Республикасында атмосфера ауасының потасталуының көрсеткіштері есептелінеді. Енді атмосфераға барлық техноген деректерден шығарылатын зиялы бірікпелер әр жылға көре бұл көрсеткіштер есеп қалынған мағлұматлар 20-шы ғасырдың 90-шы жылдары бойынша сол атмосфераға шығарылатын шығындылардың мөлшері. Яғни бұл ең бірінші қатты бөлекшелер һәм санат шаңы ең жоғары есептелінеді. Бұл 580 миллион тонна, жылына углерод оксидтері 360 миллион тонна, ушаң углеводородтар һәм басқа органикалық бірікпелер 320 мың тонна, һәм ең төменді орында тұратын бұл фторлы водородтар. Фторлы водород бұл 1 миллион тоннаға шекем атмосфераға шығарылады. Енді атмосфераның потаслануы нәтижесінде жаңағы жоғарыда айтып өткенімдей қоршаған орталыққа газдердің шығарылуы нәтижесінде атмосферада бір қатар экологиялық атмосфераның потаслануы нәтижесінде биосферада бір қатар экологиялық машықалар келіп шықпақта. Бұлардың ең тиқарларының бірі бұл парник эффект есептелінеді. Парник эффекті бұл жер бетінен істеп шығару арқылы һәм табиғи жолдарменен шығарылған карбонат ангидрит мұғдарының артып баруы нәтижесінде жер бетінде экологиялық машықаланың келіп шығуына алып келмекте. Бұл парник эффекті қалай жүз береді дегенде, парник эффекті атмосфера істеп шығарудан шығатын карбонат ангидрит, азот оксиді, метан һәм тағы басқа газдер топлануы нәтижесінде бір қатламды пайда етеді, атмосферада қатлам пайда етеді, һәм ол қатлам құяштан келген ыссы нұрларды өткереді, һәм жерге ұрылып қайтып шығушы нұрлардың космос кеңілігіне шығып кетуіне кері тәсір етеді, һәм соның нәтижесінде жер бетінде климаттың суы машықаласы келтіріп шығарады. Бұл климаттың өзгеруі машықаласы қазіргі күнде ең тиқарғы машықалардың бірі болып есептелінеді. Бұндан кейінгі машықала бұл озон қатламының жемірілуі машықаласы. Бұл озон қатламы, бұның озон қатламы жер бетінен 17-22 км биіктікте жайласқан. Бұл бұның тиқарғы хаммесін қосып неғам преслеген уақытында бұның қалыңлығы 3 мм атрафында болады. Бұл озон қатламының вазифасы құяштан жетіп келетұғын зиялы нұрларды іркіп қалу болып есептелінеді. Енді озон қатламының кейінгі уақытлары санат тараулардың ырауаждануы нәтижесінде озон қатламының жемірілу машықаласы пайда болды. Бұл көруімізге болады, бұл тиқарғы вазифасы зиялы нұрларды кері қайтару. Бұның жемірілуі нәтижесінде бұл жемірілуінде хлор фтор бірікпелері, метан белгілі бір мұғдарда хаш водород хлориді тиқарғы орынды иелейді, һәм атмосферада озон тесіктері пайда болмақта. Бұл озон тесіктері нәтижесінде әр қилы тері кеселдіктері жүзеге келмекте. Бұндан кейінгі машықаламыз бұл кислоталы жауылар машықаласы. Кислоталы жауылар бұл санаты раважданған орынларда жүз береді. Санаты раважданған орынларда атмосфера ауасына күкірт оксиді һәм азот оксиді көтерілуі нәтижесінде санат карханаларынан һәм автомобиль транспортынан шыққан күкірт оксид һәм азот оксиді көтерілуі нәтижесінде атмосферада су пуларымен реакцияға кірісіп жерге жауын халатында күкірт кислотасы немесе азот оксидлері болып қайта халына түседі, һәм бұл жер бетіндегі тіршілікке кері тәсір етеді. Яғни бұнда сол ымараттардың ыдырауы, сулардың әр қилы кислоталармен потаслануы, һәм соның нәтижесінде жердегі тұрақтылықтың бұзылуына алып келеді. Бұндан кейінгі машықаламыз бұл смог хадисесі деп аталады. Смог хадисесі санаты раважданған
аймақларда жүз береді. Смог бұл атмосфераға санаат газдерінің хаддентті смогдарды көп шығарылуы, һәм атмосферада сары реңді думанды пайда етіп, атмосфера хауасының ауырласуы нәтижесінде сарғыш түсті думан қайданады, һәм бұл адамлардың демалуына кері тәсір етеді. Бұл бұған айқын мысал етіп, 1952 жылда Англияда болған Лондон смогын мысал қылсақ болады. Лондон смог нәтижесінде 4000-нан астам адам бұл дүниеден көз жұмған есептеледі. Енді атмосфераны қорғау бойынша қазір бүткіл планетар масштабта жұмыстар әмелге асырылмақта. Бұл атмосфераға климат өзгерістері бойынша, атмосфераны қорғау бойынша конвенция қабыл етілген 1992 жылы. Бұл конвенцияны дүнияның 190-нан астам мемлекеттері ратификациялаған, һәм су бойынша жұмыстар әмелге асырылмақта. Бұдан кейін озон қатламын қорғау бойынша Монреаль протоколы, атмосфераға карбонат ангидрид мұғдарын шығару бойынша Киото протоколдары өзінің жұмыстарын давам еттірмекті, һәм бұл атмосфераны қорғауда үлкен әхметке ие. Ал Өзбекстан Республикасында болатұғын болса, республикамыз көлемінде 1996 жыл 27 декабрьде атмосфера хауасын қорғау аққында низам қабыл етілген, һәм атмосфераға шығарылатұғын шығындылар мұғдары, атмосфераның талаплары осы низам тиһарында әмелге асырылады. Бүгінгі тема бойынша осы. Қатысқаныңыз үшін рахмет.